Сәлеметсіздер мен құрметті студенттер. Сабағымызға қажетті құрал жабдықтарыңызды алыңыздар, сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабақтың тақырыбы екінші дүниежүзілік соғыстың басталуы. Сабақтың мақсаты адамзат тарихындағы ең сұрапыл, қанды қырғын ошағына айналған екінші дүниежүзілік соғыс жайлы, фашизмге қарсы шайқастар мен онда ерлік көрсеткен батырлар жайлы деректерді өскелең ұрпақтың санасына сіңіру үшін соғыс жайлы құжаттарды пайдалана отырып, мол мағлұмат беру. Күтілетін нәтижелер: сабақтың соңында студенттер екінші дүниежүзілік соғыстағы майдан орталықтарын біледі және шайқас қалай өрбігендігін айталады. Екінші дүниежүзілік соғыстың адамзат үшін маңызын түсінеді, екінші дүниежүзілік соғыс жайлы мәліметтерді тапсырмаларды орындау барысында қолдана алады. Бағалау критерийлері: 5 өте жақсы, 3 тапсырманы толық орындауы, сұрақтарға дұрыс әрі нақты жауап беруі, соғыс жоспарларының мәнін аша білуі, эссе жазғанда терең ой бере алуы. 4 жақсы, 3 тапсырманы орындағанда 2-3 қателіктің болуы, соғыс жоспарларының маңызын аша білуі, эссе жазғанда өз ойын жеткізе алуы. 3 қанағаттанарлық, 3 тапсырманы орындағанда 4-тен көп қатенің болуы, соғыс жоспарларын жаза алмауы, эссе жазғанда мазмұнын аша алмауы. Екінші дүниежүзілік соғыс тақырыбында не жайлы айтатын боламыз? Соғыстың басталуы, соғыстың барысы, соғыс ошақтары, соғыстың аяқталуы және тарихи маңызы жайлы айтатын боламыз. Екінші дүниежүзілік соғыс 1939 жылы қыркүйектің 1-і басталған болатын. Және 1945 жылы қыркүйектің 2-сі аяқталып, 6 жылға созылған соғыс дүние жүзіне үстемдік жасау үшін Германия, Италия, Жапония тарапынан басталған соғыс болды. Германия, Италия, Жапония үш мемлекеттің одақтастығы тарихта үштік пакт деп аталады. Соғыстың өзін үш кезеңге бөліп қарастырамыз. Бірінші кезең 1939 жыл қыркүйек, 1942 жыл маусым. Бұл уақыт аралығында Германия Европадағы көптеген мемлекеттерді жаулап алып, КСРО-ға басып кіріп, алғашқы жеңістерін алған уақыты болады. Екінші кезең 1942 жылы маусым, 1944 жылы қаңтар. Бұл уақытты екінші кезеңге бөлінің себебі, бұл уақытта Сталинград түбіндегі шайқастан кейін Германияның алғашқы жеңілістері және антигитлерлік коалицияның қалыптасқан уақыты. Үшінші кезең 1944 жылы қаңтар, 1945 жылы қыркүйек. Бұл үшінші кезеңде КСРО 1944 жылы Германияны КСРО территориясынан толығымен шығарып тастады, ал 1945 жылы Германияны Берлинге дейін ығыстырған болатын. Соғыстың басталуы 1939 жылы 1-ші қыркүйекте Германия әскері Польшаға басып кіреді. Польшаға қарсы соғыс жоспарын 1939 жылы 11-ші сәуірде дайындап, оны Вайс деп атаған болатын. Польша бұл соғысқа әрине дайын емес еді. Алғашқы шабуылдардан кейін-ақ Польша берілуге мәжбүр болады. Сөйтеді де Польша екіге бөлініп кетеді. Жартысы Англияға қарай қашса, қалған бөлігі КСРО-ның құрамына кіреді. 1939 жылдың 3-ші қыркүйегінде Франция мен Англия үкіметтері Германияға қарсы соғыс жариялайды. КСРО саясаты 1939 жылдың 31-ші қазанында Кеңес одағы Финляндиядан шекарасын Ленинградтан алыстатуды өтінді. Финляндия бұл өтінішін орындаудан бас тартты. 1939 жылдың 30-ші қарашасында Кеңес әскерлері Финляндияға қарсы соғыс қимылдарын бастады. Ал Ұлттар Лигасы болса КСРО-ның бұл әрекетін басқыншылық деп бағалап, оны өз құрамынан шығарады. Оғаш соғыс кезеңі 1939 жылдың 27-ші қыркүйегінде Гитлердің батыс елдердегі соққы беру жоспарының жобасы талқыланды. 9-ші қазан Бельгия мен Голландия арқылы Францияға шабуыл жасау жоспарланды. Осылайша алғашқы Бельгияны, Голландияны, одан кейін Дания, Норвегия мемлекеттерін жаулап алғаннан кейін Францияға жол ашылады.
Францияда орасан зор жеңіліске ұшырайды. Францияны тез жеңіп алған дүзе бүктіргеннен кейін Англияға кезек келеді. 1940 жылдың 16 шілдесінде Гитлер Англияға қарсы теңіз арыстаны жобасын дайындайды. Яғни теңізде орналасқан Ұлыбританияға теңіз арқылы шабуыл жасау тиімдірек болады деп есептейді. Бірақ алғашқы шабуылдардан кейін-ақ тиімсіздігін білгеннен кейін олар теңіз арқылы басып кіруден бас тартып, әуеден шабуылдар жоспарына көшті. 1940 жылдың жазында Гитлер Англияны келісімшартқа шақырды. Себебі Англия ұлы Германияға өте мықты қарсылық көрсете білді. Англияның мықты қарсылық көмек көрсетуіне бірден бір себепші ақштың көмектесуі болатын. Ақш Англияға оқ дәрілер дайындап, ядролық қаруларды дайындап, бомбалар дайындап көмектескен болатын. Гитлер Германия Англияны жоғарыдан қанша бомбаласа да Англия бұған қарсы тұра білді. Бұл екеуінің арасындағы соғыс үлкен аумақты қамтыды. Екі жақтан да өте көп шығын келді. Бірақ Англия мықты қарсылық көрсете білді. Ең соңында 1940 жылы жазда Гитлер Англияға келісімшартқа шақырады. Ағылшын үкіметі бұл ұсынысты қабылдады да, біз ешқашан да берілмейміз деп мәлімдеді. Черчилль 1941 жылы Англияны жаппай бомбалау осылайша тоқтады. Холокост. Соғыс кезінде еврей халқы үлкен қырғынға ұшырады. Оларға мемлекеттік жұмыстарды атқаруға тыйым салынды, ел азаматтығынан шығарылды. 1935 жылдан бастап еврей тұрғындары үшін ерекше аудан готталар құрылды. Олар сыртқа киімдерінде сарғыш жұлдызшалар тағып жүруге міндеттеді. Жалпы соғыс жылдары концентрациялық лагерлерде 6 миллионнан астам еврейлер қырылды. Еврей халқы қырып жою ісі тарихта Холокост деген атпен қалған. 1941 жылдың жазына қарай Германия Еуропаның 12 мемлекетін басып алып, бұл аймақта кең көлемде билік орнатты. Азия кеңістігінде Қытайдың кең жартысында, Үнді Қытай елдерінде, Таиланд, Бирма, Индонезия аралдарында Жапонияның билік орнады. 1941 жылдың жазына қарай Германия бұрын соңды болып көрмеген қуатты елге айналды. Германияның бақылауындағы аймақтар 290 миллион адамға жетті. Енді келесі бағытты ол КСРО-ға бағыттады. 1940 жылы 18 желтоқсанда Гитлер құпия кеңесте Барбаросса жоспарын бекітті. Ол бойынша герман қарулы күштері қысқа мерзім ішінде КСРО-ны талқандауға тиіс болды. Батыстағы жеңістеріне мастанған гитлерлік командование 6-10 аптаның ішінде кеңес одағын тас талқан етуді көздеді. Кеңес одағының шабуылы үш бағытта кірді. Солтүстік, орталық, оңтүстік армия топтарына жасақталды. 1941 жылы 22 маусымда сенбіден жеңсенбіге қараған түні гитлерлік Германия шабуыл жасаспау туралы келісімшартты бұзып, соғыс жарияламастан тұтқиылдан кеңес одағына соғыс бастады. Бұл жерде шабуыл жасаспау туралы келісімшарт 1939 жылы 23 тамызда құрылған болатын. Бұл тарихта Молотов-Риббентроп келісімшарты болатын. Соғыс басталмай тұрып, Германия мен КСРО өзара соғыс жасаспау туралы келісімшартқа отырған болатын. Ал бұл келісімшартты Германия бұзып, соғыс жариялады. Перл-Харбор. Осы уақытта 1941 жылы 7 желтоқсанда Жапон авиациясы ақштың Гавай аралдарында орналасқан Перл-Харбор әскери базасын бомбалап жатқан болатын. Ал ақш үшін бұл күн 7 желтоқсан масқара күн деп аталып кетті. Солтүстік Африкадағы соғыс қимылдары. Солтүстік және Шығыс Африкада отарлары бар Италия, Гибралтар және Суэц арқылы теңіз жолдарын бақылауға алған Ұлыбритания отары Египетке қоқан-лоқы көрсетті. 1942 жылы 21 маусымда немістер Табрукты иеленіп, ағылшындарды Киренайк аумағынан ығыстырып шығарды да Египетке баса көктеп енді.
Антифашистік, антигитлерлік коалиция, қоғамдық жүйелері әртүрлі үш ұлы державы, Кеңес одағы, Ұлыбритания және ақштың әскери саяси одағы біртіндеп қалыптасты. Яғни 42-ші жылдары 44-ші жылға дейінгі аралықта осы антигитлерлік коалиция құрылғаннан кейін Германияның күші әлсіреп, Германияға қарсы одақтастар құрылғаннан кейін Германияның алғашқы жеңілістері бола бастады. Курск шайқасы 1943 жылы жазда өткен әйгілі Курск шайқасында жеңіске жеткен Қызыл армия бөлімдері жаппай шабуылға шығып, Украина және Беларусьті азат етуге кірісті. Германияның негізгі күші шығыс майданда болғанын пайдаланған одақтастар 1943 жылы жазда Сицилияны басып алып, Апин түбегіне беттеді. Одақтастардың шабуылы мен антифашистік қозғалыстың күшеюі нәтижесінде шілденің аяғында Италияда Муссолини үкіметі құлап, Бадало бастаған жаңа үкімет 3-ші қыркүйекте ақш пен Ұлыбритания мен уақытша бітім жасасты. Алайда гитлершілер қосымша күш жіберіп, Италия армиясын қарусыздандырып, елді толығымен басып алды. 1943 жылы өткен Каир мен Тегеран конференцияларында ағылшын американ үкіметтері 1944 жылы мамыр айында Батыс Еуропада 2-ші майдан ашуға келісті. Ал Кеңес одағы Германиямен соғыс аяқталғаннан кейін Жапониямен соғысуға міндеттеді. Одақтастар барлық майданда жаппай шабуылға шықты. Осының арқасында 1945 жылы 30 сәуірде Гитлер өзін-өзі өлтірді. Берлин гарнизоны қарсыласуын тоқтатты. Римісте одақтастар әскерлері бас қолбасшы генерал Эйзенхауэр Германия үкіметінің тізе бүккенін қабылдады. Ал 1945 жылы 6-9 тамызда америкалықтар Жапонияға жауап ретінде Хиросима және Нагасаки қалаларына 2 атом бомбасын тастады. Көп ұзамай-ақ 15 тамызда Жапония түзе бүгуге дайын екендігін мәлімдеді. Сөйтіп 1945 жылы 2 қыркүйекте америкалық Миссури крейсерінің бортында ол одақтастар алдында түзе бүгу туралы актке қол қойды. Осылайша 2 дүниежүзілік соғыстың соңғы нүктесі қойылды. 2-ші дүниежүзілік соғыс салдары соғысқа 61 мемлекет дүниежүзі халқының 80% қатысты. Соғыс қимылдары 40 мемлекет жерінде жүріп, 110 миллион адам әскерге алынды. 50-55 миллион адам қазаға ұшырап, 4 триллион доллар көлемінде шығын шықты. Соғыстың аяғында фашизм толық күйреп, Батыс Еуропа елдерінде демократияның орнауына жол ашты. Фашизмді талқандауда шешуші рөл КСРО құрамындағы халықтар атқарды. Мінекей, 2-ші дүниежүзілік соғыстың Қазақстан үшін, КСРО үшін тарихи маңызы осындай. Сіздерге тапсырма. Бірінші тапсырма кім, қайда, қашан деп аталады. Сіздерге 15 сұрақ беріледі. Осы 15 сұраққа жауап жазуларыңыз қажет. Келесі тапсырма. Екінші тапсырма – әскери жоспарларға түсініктеме беріңіз. Яғни Тайфун, Теңіз арыстаны, Вайс, Барбаросса, Орск, Цитадель. Бұл соғыс жоспарлары қай мемлекетті, қай жерлерді алуға бағытталғандығы туралы толыққанды мәлімет берулеріңіз қажет. Үшінші тапсырма ой толғау. Егер соғыста Германия жеңіске жеткенде тақырыбында эссе жазуларыңыз қажет, неліктен бұл тақырып бұлай деп ойлайсыздар? Өйткені Германия жеңіске жетсе, біздің қазіргі жағдайымыз қандай болар еді? Осы КСРО-ның жеңісті алып беруі біздің адамзат үшін, халқымыз үшін қандай маңызы бар? Соны бізге түсіндіре кетсеңіздер. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сабақты назар қойып тыңдағандарыңыз үшін рахмет, сау болыңыздар.